Сонымен елімізде қауіпті індеттің алдын алу шаралары мықтап қолға алынды. Рет-ретімен тоқталсақ. 27-ші қаңтардан сыртқа қатынайтын автобустардың қозғалысы уақытша тоқтатылып, 1-ші ақпаннан бері елден жыраққа шығатын жолаушы пойыздар жүрмейді. 3-ші ақпаннан бастап Қытайға барып келетін әуе бағыттары жабылса, бүгіннен бастап Иран мен арада ұшақтар уақытша қатынамайтын болды. Ал денсаулық сақтау министрлігі Қытайдан келген азаматтар үшін медициналық бақылауды күшейтті. Ауруханалардың халыққа шұғыл дәрігерлік көмек көрсетуге әзірлігін тиянақтап, мемлекеттік шекарадағы өткізу пункттерінде санэпидемиологиялық қадағалауға айрықша назар аударылып отыр. Дәрі-дәрмек бағасы да бақылауда. Бұдан бөлек қорғас шекара маңы ынтымақтастығы халықаралық орталығының қазақстандық бөлігі жұмысын тоқтатқаны белгілі. Ал сыртқы істер министрлігі аспан асты еліне іссапармен баруды шектеп, жеке шаруамен және саяхатпен сапарлауды да қысқартты. 27-ші қаңтардан бері Қытайдан транзитпен қатынайтын жолаушыларға арналған 72 сағаттық визасыз тәртіп уақытша тоқтатылып, ал 1-ші ақпаннан пошта байланысы үзілген.